Бұл адамзат тарихындағы жасыл экономиканың дамуына арналған, жанданатын энергетика мен алдыңғы қатарлы технологиялар жетістіктеріне куә болатын көрме. Экспо 74-ші күн. Hi, Astana. Expo from India. Айналатын ротор мен генератор, гидрокинетикалық турбинаның жұмыс істеуіне қажет ең негізгі бөлшектер. Жаңа технологияны қазақстандық экспоға германиялық ғалымдар алып келіп отыр. Қондырғы шағын өзендер мен каналдардан қуат алуға жарайды. Оны орнату өте оңай, және керегіңізге қарай көлемін үлкен кіші етіп жасатуға болады. Энергетик мамандардың көбі өзендерден энергия алуға жарайтын оны ең тиімді қондырғы деп отыр. Турбина жұмысы үшін арнайы станция не дамба салудың инфрақұрылым тартудың керегі жоқ. Үлкен гидростанциялармен салыстырғанда гидрокинетикалық турбинадан өзендерге еш зиян келмейді. Сондай-ақ ол қосымша қызмет етуді қажет етпейді. Гидроэлектростанциялар өзеннің ағысын, табиғи ағысын өзгертуді қажет етеді. Және таудың шатқалдарын бұзуды қажет етеді. Ал гидрокинетикалық турбина болса, ол табиғи ағынмен ғана жұмыс істейді. Гидрокинетикалық турбинаның қорғаныс системасы бар. Қоқыстардан қорғау және балықтар кірмесін деп. Олар қоршаған ортаға, био ортаға зиян келтірмейді, сондықтан ол өте қолайлы болып келеді. Өзен ағысы роторды айналдырады, ал ол өз кезегінде генераторды қозғалысқа түсіреді. Осылайша тоқ пайда болады. Қондырғы сағатына 5 киловатт энергия өндіре алады. Бұл бір үйді электр қуатымен қамтамасыз етуге жеткілікті. Бүгінде гидрокинетикалық турбинаның 50 данасы Латын Америкасы мен Африка елдерінде және Үндістанда пайдаланылып жатыр. Қондырғы бұрын тоқ көзі мүлде болмаған ауылдарды энергиямен қамтып отыр. Исван Ласло – атқа салт мініп саяхаттап жүрген адам. Ежелгі жібек жолы бағдарын бетке алған ол Венгриядан Қазақстанға дейін салт атпен келген. Ақтаудан Астанаға дейін Жиһангез 3 ай бойы жүріп, Маңғыстау, Ақтөбе, Қостанай, Ақмола облыстарын басып өткен. Әр жерде мені ауыл әкімшілігіндегілер қарсы алып ілесіп жүрді, дейді саяхатшы. Ол жол бойында кездескен ауылдарда халықпен әңгімелесіп, сол жерлердің тарихы мен табиғаты жөнінде мол мағлұмат алып, киіз үйлерде қонғанын айтады. Енді міне ол бүгін халықаралық көрменің павильондарымен танысып жүр. Маған Қазақстан табиғатының сан түрлі пейзаждары ұнады. Түйелер келесін көріп, шұбаттың дәмін таттым. Мені бар жерде күтіп алған халыққа алғысым шексіз. Қазақстан және Мажарстан елдерінің халқы туыс. Тарихи, мәдени, тіптен генетикалық байланысы бар. Елдеріңізге саяхаттауды жақсы көремін. Истван Мырза Қазақстанға бірнеше мәрте келген. Алғаш рет ол мұнда 1999 жылы болыпты. Мейманымыз Еуразия материгінің шығысына 3 мәрте саяхаттауды мақсат еткен. Алғашқы бағдары Сербия, Болгария, Түркия, Грузия мен Әзербайжан елдерін қамтыған. Осы жолғы саяхаты Қазақстан территориясымен өткен. Үшінші сапары Ресей мен Моңғолия арқылы Қытай еліне жалғасады. 57 жастағы Истван Мырзаның мамандығы тіс дәрігері, сондай-ақ ол дзюдодан спорт шебері. Жылқы шаруашылығын жүргізу оның ең сүйікті хоббиі. Үш ұлымды да осы іске баулып жатырмын, дейді ол. Энергияның 80% таза табиғат көздерінен. Мұндай көрсеткішке боливиялықтар 2030 жылы қол жеткіземіз деп отыр. Біріккен ұлттар ұйымының есебі бойынша Боливия 2017 жылы жел энергетикасына ең көп инвестиция салған ел боп танылған. Мемлекет жалпы алғанда 2020 жылға дейін баламалы қуат көзі секторына 1 миллиард доллар қаржы бөлмек ниетте. Сондай-ақ боливиялықтар экологиялық таза боп саналатын газ отынының қолданыс аясын кеңейтеміз деп отыр. Боливия оңтүстік Америкадағы газ қоры бойынша көшбасшы мемлекет. Пайдалы газбаны Аргентинаға, Бразилияға экспорттаймыз. Біз үшін экспо еліміздің энергетикадағы әлеуетін бүкіл әлемге таныстыруға мүмкіндік беретін шара. Сондай-ақ келушілерге біз мәдениет және туризм салалары бойынша мол мағлұмат береміз.
Бұл елдің ауыл шаруашылығы секторы жақсы дамыған. Сондықтан боливиялықтар экспоға түрлі шай сұрыптары мен киноа дәндерін алып келген. Соңғысы тек оңтүстік Америкада өсетін пайдалы дақыл. Бұл жерде елдің бірегей табиғатымен де танысуға болады. Боливияда табиғат ландшафтарының түрлері көп. Сондықтан экологиялық туризм жақсы дамыған. Мұндағы бір ғана Уюни Сортан көлі туристер арасында аса танымалдылыққа ие.